Сәлем достар, менің каналыма қош келіпсіздер. Бүгін мен сіздерге осындай жұмсақ, дәмі аузымнан кетпейтін құймақтың жасалу жолымен бөлісетін боламын. Бұл құймақтың ерекшелігі, құймаққа қосатын заттар әрбір үйден табылады, яғни рецепті қарапайым. Видеоның соңына дейін көріп, лайк басуды ұмытпаңыз. Алдымен 3 жұмыртқаны жарып аламыз, содан соң оларды жақсылап араластырамыз. Одан соң жарты шай қасық тұз қосамыз және 3 ас қасық қант қосамыз. Жақсылап араластыра береміз. Содан соң 1 стақан сүт қосамыз және 1 стақан ұн қосамыз. Ұнымыз тегіс болу үшін тоқтаусыз бір қалыпты араластырып тұрамыз. Содан соң 1 стақан жылы су қосамыз. Сүттің температурасы бөлме температурасындай болса болады, ал су жылы су болуы қажет. Жақсылап араластырып болғаннан соң біз оған 3 ас қасық сұйық май қосамыз. Видеодағыдай. Жақсылап араластырамыз. Содан соң жарты шай қасық ас содасын қосып, қамырымыз дайын болады. Қамырымыз өте қою болмайды, сұйық болады. Егерде қамыр қою болып қалса, біздің құймақтарымыз қалың болып пісетін болады. Пісіруін айта кетейін, қызып тұрған таваны майлап бірден құймақтарымызды пісіреміз. Егерде табамыз қызбаған болса, біздің құймақтарымыз қатты болып қалады. Сондықтан да қызып тұрған майға жылдам құйып пісіреміз. Әр құймақ піскен кезде оны ыстықтай бетін сары маймен майлап, үстіне қабаттап қоя береміз. Сонда біздің құймақтарымыз өте жұмсақ болады. Содан соң оны қалаған формамызға келтіріп бөктеп, дастарханға қоя берсеңіз болады. Сіз де жасап көріңіз. Видеом ұнаса тіркеліп лайк басыңыз. Ас болсын.